Баршаңызға жалынды сәлем. Бүгінгі Корей кеспелер шолу рубрикасының екінші бөліміне қош келдіңіздер. Бүгінгі шолуда біз Корей халқының фавориті чачаңмен туралы шолу жасаймыз. Ал чачаңмен ол не десеңіздер? Бұл кеспе Қытай-Корей тағамдарының бірі болып табылады. Қытай-Корей кеспесі дегеніміз, ол ерте Корей халқына көшіп келген Қытай халқының өздері дамытқан тағамы болып есептеледі. Сондықтан да Қытайда бұндай тағамды көре алмайсыз. Және де Кореяда бұл Қытай тағамдарының бірі болып есептеледі. Ал бұл кеспенің ерекшелігі соусында. Соусы қара бұршақтан жасалынады, және де негізгі дайындалу тәсілі шошқа мен көкөністер қуыру арқылы жасайды. Бірақ та бүгінгі чачаңмен кеспесінде шошқа жоқ, және де халал маркасы бар. Осымен теориямыз аяқталады, дайындалу тәсіліне көшейік. Корей халқының фавориті болатын қаншалықты дәмді кеспе екен? Бізге жұмыртқа, чачаңмен кеспесі және ірімшік қажет болады. Алдымен ыдысқа су толтырып, отқа қоямыз. Кеспемен қатар қара бұршақ ұнтағы, кептірілген көкөністер жинағы және де дәмдеуіш майлар беріледі. Көкөністер жинағын суға қосамыз. Су қайнаған соң кеспемізді саламыз. Кеспені араластырып тұруға ұмытпаймыз. Кеспенің дайын болуына 5 минут қажет болады. Кеспе дайын болған соң кеспені сүзіп аламыз. Содан соң кеспеге қара бұршақ ұнтағын қосамыз. Ұнтақты қосып болған соң дәмдеуіш майларды саламыз. Соңында кеспемізді жақсылап араластырамыз. Мен чачаңмен кеспесін жұмыртқа, ірімшік және көк пиязбен безендірдім. Ал достар, осымен екінші бөліміз аяқталады. Негізінде чачаңмен алдымен жегенімде онша ұнатпағанмын, бірақ бүгінгі чачаңмен өте дәмді болды, қатты ұнады. Неге корейліктердің осы чачаңменді жақсы көретінін түсіндім. Сіздерге де тағайындап, дәмін тартуды ұсынамын. Егер сіздерге бұл видео ұнаса, лайк пен подписка жасаңыз, және де комментарий қалдырыңыз. Келесі жүздескенше.